Құрметті қазақстандықтар, ардақты ағайын. Біздің 21-ші қыркүйекте өтетін шерудің бас тұраны «Шал дұшпан, қазақ аттан». Аттан деген сөз қазақ үшін үлкен қауіп қатер төнді дегенде білдіреді. Қазір біз тура сондай қауіпті жағдайдамыз. Енді біраз кешіксек, жерімізден де елімізден де айырыламыз. Қытай біртіндеп жерімізге кіріп жатыр, бірақ оларға кім есік ашты? Әрине, Назарбаев, біздің жауымыз. Жеріміздің асты үстіндегі байлықты тауысып, үйіп, төгіп, сыртқа жауларға сатып жатыр. Оның рахатын жалғыз өзі, оның отбасы, жандағы сыбайластары ғана көріп жатыр. Халық Назарбаев үшін құлға айналды. Адамдар азаннан кешке дейін 2-3 жұмыста балаларға көңіл бөлетін мұршасы жоқ. Тапқан тиын тебенін Назарбаевтың банкіне апарып тапсырады. Ол біздің балаларымызды, аналарымызды, қарттарымызды масыл санайды. Ол біздің көбегенізге қарсы, ана мен баланың көз жасынан қорықпайды. Назарбаев айналасына тек парахор, жағымпаз адамдарды ғана жинайды. Сондықтан қалада, далада тозды. Экономиканың барлық салалары ақсап тұр. Өзі миллиондап бюджеттен ақша бөліп ашқан сауаттар қайда? Енді Қытайдың 55 сауатмен экономиканы көтерем дейді. Бұл оның арамза пиғылы. Шал осы арқылы халықты әрі қарай кедейшілікке салады. Себебі ол зауаттар елге еш қашан қызмет етпейді. Рахатын тағы жалғыз өзі көреді. Шал тек тілмен жағына сүйенген қу арамза адам. Ол надан, ешқандай терең білім жоқ. Бүкіл әлем озық технологиялар, нано технологиялар, күрделі салаларды меңгеріп, жаңалық ашып жатқанда оның бар білгені екі сиыр. Оның деңгейі осы. Шағын ауылдары паразит дейді. Кезінде дүркіреп тұрған ауылдар неге өшті? Керек десең, бізде әр ауылда ауыл шаруашылығын дамытуға мүмкіндік бар. Ал қазір не болдық? Ет асып жейтін халық етті шетелін алып отыр. Киетін киімді айтпағанда, жейтін тамақты сатып аламыз. Міне, Назарбаевтың соқыр, ессіз саясатының нәтижесі. Біздің бүгінгі ең басты мақсатымыз шалдың шіреген жүйесінен құтылу. Бұл біздің міндет. Балаларымыз алдындағы парызымыз. Бүгін әлі мүмкіндік бар. Бүгін қимылдауымыз керек. Бұл біздің жеріміз, біздің еліміз. Бір үйдің баласындай бүкіл ел болып митингі шығуымыз керек. Демократия орнаған, қуатты, бай ел болғымыз келсе, 21-ші қыркүйекте алаңға шығайық. Аттан, қазақ, аттан!